барлық мамалар сөйтіп айта ма, суши жесең ішіңғырттайды деп. Нан кім жейді десеңіздер, шын ысырап қылып, аузына тыған қазір жатқызып алып тұрып, шын ысырап болады қазір ше. Іші құрттап кетпесе болды енді, соны уайымдап отырмын мен. Қаттыда екеуміздікі де қой, сіздер де. Мен қазір жатам, телефон қараймын. Осындай қарын мен короче спокойно жатам, потом буду спать. Құрттар жыбырлайды ғой сосын. Ой, сізде де жыбырлайды, хватит меня пихать. Мен жатпаймын ғой. Сіздің ішіңіз емес қой бұл. Сәлем әлем, ұрдың әлеміне қош келдіңіздер. Қалай сәлемнің радиоларын бүгін күнкілеріңізді комментарияға қош келдіңіз ұмытпаңыздар. Не көрсетіп тұрсыздар алдыңызды? Бүгін біз маған екеуміз күшті челлендж жасаймыз. Бұл челлендж 1000 теңгеге. Кім ұтады сол алады осыны. Қазір алдарыңызда 5 сушидің түрлері тұр, точнее 6. 6. 6 сушидің түрі тұр, және де қазір маған екеуміз кім көп суши жейді деген челлендж жасайтын боламыз, және де кім көп жейді сол жеңеді. Сол 1000 теңгені алады. Сколько влезет, короче, жейміз. Дайынсың ба? Конечно! Жияласың ба? Конечно! На озатын сияқты маған уже сондай чувство болып тұр. Мен любимыйларым еще, давайте тез-тез видеоңызды бастаймыз. Мында палочка керек емес ау я бізге. Маған керек. Сіздер осы видеоға лайк пен подписка ұмытпаңыздар, ал біз видеоңызды бастаймыз. Кетті! Маған керек емес, мен потому что қолданамаймын. Сосын достар бізде, конечно же, соевый соус ашып шығады. Интересно, барлық соустар бірдей ме екен? Конечно, бірдей. Бірдей бола ма? Иә. В общем, көп қоңыр, осындай да 3 соус беріп жіберді. Бастаймыз ба, бала? Сен қайсыдан бастайсың? Мен, конечно, өзім любимый америкамнан бастаймын. Давай. Бірінші аружан жейді. Америка. Бір менде бар. В общем, мен де ашып көрейін деп жатырмын. Мә, қаланба. Білмеймін мен қайсынан бастап жейтінімді. Мынадан бастап көремін ау. Мынандайдан. Аружанда біреу бар уже. Мамам қалмайды. Бісмілла. Менім. Қалай қалай тығасыңдар е осында болды. Бірде бір. Мен енді почему то нанын жеп көргім келіп тұр, қазір көрсем қандай екенін. Еще мен оның қызыл мынандай переспен жегім келіп тұр. Переспен не білмеймін өзім. Мен де осыны ананы осындаймен жегім келіп тұр. Так, осындай. Бұл білмеймін қандай ол екен, бірақ үсті Филадельфия сияқты. Чтобы вкус был, анандай қызыл нәрсені қойып қояйық. Сізім білді құлат болмайыншы. Міне. Үстіне батырып қалса е. Нағыз мені бәріне үйретіп жатыр. Норида бақаның болға фу деп жүріп. Қазір нори ала келесің ба дейтін боласың ғой. Аруда екеу. Дәмді. Дәмді ме? Сен мынадан жедің е? Мен мынадан жеп көргім келіп тұр. Қазір көрсетемін сіздерге. Ұқтай ұстай алады екен ма қазір отырса. Ой, қойшы бүйтіп көрсетейін сіздерге лучше. Міне. Жарықтан. Бісмілла. Бетіндегісі мынауске. Мен енді вообще андай соустардан қорқамын жаман. Давайте жеп көрейік енді. Ал мен негізі соустардан жаман, поэтому мен обычныйдан жеп көремін. Ну темпура обычный, мен оны жегемін. Темпура ма оның аты? Ну вроде да. Не ешқайсының атын білемін, темпура дегенді білемін. Американский емес не? Немене суши дейтін едіңдер? Филадельфия. Мә, қуып отырмын. Америка. Какая американа. Соны айтсай. Айбы. Это теперь для меня уже давно прогы. Айбы. Қоя алыш.
Батырдың болады аңызды. Көрістен десем қазір. Негізі бұл сушидің андағында соусынан какой-то капля ғана қосып жеу керек екен ғой, иә, негізі. Біз батырып, оны екі-үш рет батырып жейсің ғой, иә. Үште қанша болды? Екі. Мен мынаны жеп көргім келіп тұр. Сен уже бұдан жеп көрдің, иә? Дәмді. Көрсетсін. Міне. Жеп көрейік. Бісмілла. Не? Туда. Маған өтті. Маған жасқа өтті. Маған мынау өтті. А жеп көрейік шал. Өтті деп мақтап қойдыңыз ғой. Мақтап қоймадыңыз ғой. О, бір. Ладно, палочками пользуюсь автоматиком. Пользуюсь. Надо. Вот это. Соно дамды болды. Бесінчің, е? Не, нандай или нандай бір? Намадым, а? Как можно намауға, Аружан? Нан жемедім, е? Нан жедім. Нан жедім, нан, в общем, нан жеп көрейін. Наның соусы жоғын алайыншы, сөйтіп. Наның соусын жартысын алайын. В общем, обычный сияқты, ішінде қияр ғана бар, и күріш қана, дымда жоқ, и крем жағып алдым мен. Ой, бай, сен кінеді. Бісміллә. Фу, мама, қалай жесің? Не? Мама, қалай жес? Фу! Қайсыны? Фу демейді тамақты. Ладно, фу емес, бірақ нан қалай жесіз, емін кеуі? Маған нады, наоборот. Мен өзімнің роп-розовыйын жемсін. Аяғын түсінші. Сізділіп кеген розовыйын жемін кәсі. Намен мұнан қосы өріп қа. Мама, боже мой. Будьте интеллигентны! Не істедім мәнді? Үштенге просто істепейсі бұл. Мені той қағасын. Бесеу, сен алтыншысын жеу атсың ұжы. Ал, бесінші бір, екі, үш, төрт, ең бесіншісі. Қалай? Біреу, екеу, үші, төрті жөзі. А, сен бесінші екен қадырыс. Мен де бесінші. Ладно, выпендривать цветы, охренеть, как стало. Пошли на копсы. В общем, аргайсына бір-бірден жесем де маған шүкір болайын деп тұрға, бірақ ана 10 мың теңген ұту керек маған қалайды. Жеңілмейсің бәлі? Мен отыра, ұмытқы сен, мен ағы үшін деп отырмын. Мен ана ақша үшін жеп отырмын, бәше маған суши ұнамайды онша. Болды ма? Так, мынауын исі ұнамай тұр маған ұшы. Мен мынаны жеп көрейін енді, мынадан жеп көрген жоқпын ғой. Немене сен соусына салғым келіп тұр, қайта-қайта. Маған соевый соусына тұр. Маған соевый соусына тұр, почему-то. Өте емес. В общем, маған мынау қатты ұнады. Какой это? Это махты, а деми, да? Так, мне не надо фриме, кшкине. Какой эк? Песу жидк. Нанджа курем, мне надо. Нанджа курем. Обычный. Қайсынау ма? Без ничего, дымда жоқ. Анандай қосып жемесең, е? Фатима, неге қарап жатсың? Қарап жатыр ғой, не өз суши жемейді адам сияқтышы. Фри жесің ба? Мә, фри, ура! Мә, жаным. Мен жетін кезегі ма? Сен жедің ғой, алтыншысын жедің. Так, менде получается вариант науғана қалды ма? Нан, исі намай атыр ғой маған ұжы.
Қандай ес айтайын ба? Копченый балықтың. Ана неде поезда сатады ғой. Сонда копченый балықтың. В общем, есі. Көреген неде болса. Мен өзімнің түрменен жіберіп қалқам. Ажым вашет біт. Мені қорқамын да сізге өтпесе маған айып жүрген. Жесің бірақ сен де мен құстап. Жәмеді. Ам бұлмайды ғой. Қағына сізден көптесе маған. Не жедің? Сен мұнан жемедің ғой, қалай жетті алып? Надан екеу, надан екеу, надан біреу, надан біреу, надан біреу. А, сен жедің, я дұрыс. Ну, вы не должны были это. А, Аржан, жеуіміз керек, қойш, болмайды. Не обязана, главное, у кого больше. Ысырап болады, ғой, мынау. Айтыңдаршы, кім жетті анам? Жейсің сен. Мен жедім біреу, біреу жеп көрсе сен. Надан жеп көр. Қорқам. Надан, надан. Қорқам. Аржан, қорқатын емесің, копченый балық кәдім. Сіз дедіңіз ғой. Қайтадан бірін, деп тұрып жейін ба? Сен жеу үшін. Сізге намасы болмаған ғой? Негізі мен кезегім өтті, бірақ мына түсі өтірді. Мен кезекке қарамай деп отырмын. Ә, болмайды ғой. Қай разница? Мен большая разница, болды жеңілдің, сен кезек күтпедің. Мен жеңілді өлетін болдыңыз ба сіз? Мен жеңілдім. Вообще, 10,000 теңге алу керек болып тұр ғой. Мына 10,000 теңге емес, мынаны жесе болды болып тұр ғой. Иә. Так, мен мына ұнады маған, мен мынаны жеймін. Соусы аздауын жейін. Мынандай үстінде кремі бар, кремінде чесноктың дәмі ма, бір нәрсенің дәмі, в общем. Ей, күшті дәм ғой, саған немене ұнамай қалған. Ненавижу. Қазір мен жей алмай қалам, мен. Ана, обожаю. Это мама, это просто. Мама, как на ранец, нау, нау, нау. Нау. Нау, на ладони. Мне уж джемы маржин. Все. Заясь. Ну, реально? Иди выбирайте. Мен негізі 2-3 сушидан артық жиямайтынмын. Қазір қалай алтау жүгенін білмеймін мен даже. Сдаетесь? Прям сдаетесь. Прям вот прям. Отырға айтам. Қалай жей беруге болады, намшы? Не тамағым? Да, я так когда, даже менде аппетит болмағанда да жей берем. Всегда. Мен уже надан артық, мен уже сүймайтын, мен денсаулығыма қарауым керек. Ойбай! Ана, ысырап болады деп жей береді ғой көп кісілерші. Сонда ол тамақты ойлайды да, бірақ денсаулықты ойламайды. Адам организмінен сыймағаннан артық жеуге болмайды негізі. Ысырапты ойламай, денсаулықты ойлау керек та, в общем, ысырап болады деп жемей, оны қойып, кішкенеден қарның ашқан соң жеуге болады. Саған ұқтың ба, айтып жатырмын. Мен ысырап туралы ойлап тұрған жоқпын, мен әлі тойған жоқпын. Мен организм... Ал, көрейікші ал, балалар, давай, көрейік. Мен жеңілдім. Нешеу жейді екен, көрейік ал, бәріміз. Мен нешеу болды уже? Жетеу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, а мен тағы да жаңа жегем 8. 8, андағы мен 9-шысы. Мен жетеу мен тоқтап қалдым. 10 бандағы 9 ба? 9. Көрік, неше штук жейді екен сіздердің аруларыңыз. Масқара ғой, мынау да 10 штук жейді екен. Нан білейін, неше күн жейтін нәрсе, мынау уже бір күнге де шыдамайды, мынау қатып жатыр ғой уже. Мама, мынау бір ай. Бір жылға шығып кетеді. Сатып кетеді оған дейін жынды бір ай ісінес. Бір ай дейін. Жоқ, мама солай жейтін етіңіз. Бір ай. Дәл солай. Бір ай емес, мен бір күннен кейін жемес едім.
читиндерге бере салам го мен. Конечно. Точнее бизге. Читиндерге деген наларга да. Үйдөгүлөргө да. Соус ише бермеш нервага тип. Жесең де соусу. Нельзя. Налейте. Фрилар мүнчү эмес. Налейте деп мен жумсап аткан калай кетти. Бүгүн жумушуңа не кошуп? Ой, сен жумуш деп атсың, а? Мен запивать, нужно. Вы что это? Ой, ва. Решать. Мен жумсак болуп отурмакчы го татым. Дышать не забываем. Дышим нормально. Онынчы кетти. Кетейин деп атыр. Поносок жүрмесин де. Болмайды, нормально жесем. Ишинде курттар болот просто. Суши жесе иште курт болот деп айтады го. Началось. Бәрін мамасы сөйтіп айтатын шығар иә. Деп деп ала бүйшу. Мен 6 талдан құрт шықпайтын шығар енді. 10 талдан точно шығады құрт. Разница ұшақ. Сен әлі жейін деп жатсың, так что разница үшеу төртеу емес. Көрейік көрейік неше жүрдің. Ойбай сен болдым деген сөзді айтады екенсің иә. Ертеңге қалады. Болдым деген сөз шығар. Қайдан қарамас болдым? Жоқ, точно болдың ба? 10 мың теңге менікі. Менікі ме? Саған анау керек болды ғой. Жедің ғой. Маған анау керек болды. Сіз жетеу мен 10 тал, разница 3 тал. Ішім құрттайды жатты деймін. Ана іші жібермей тұр деймін, құрттайсың все. Жегілген адамның іші келеді. Сөйтіп неше түрлі нәрсе айтпай тастайды ғой, соғысаң ішің құрт болады енді. Болды. Не пофиг. Жеңдім деп мақтанбашы. 10 мың теңге алдым деп мақтанамын. Соны айтамын, 10 мың теңгеге мақтанбай отыр. А то қайыптай ба. Ұрсыз қалайық па, ұрсыз қалай. Әке 10 мың теңге деп тартып алайын ба. Қазір мынаққа шыққаннан кейін бар ғой, қуалап жүріп тартып аламын қазір. Қарным тойды. Қуалап жүріп тартып аламын. Аружан, қуалап жүріп тартып аламын деймін. Все, давайте спать, я с этим. Ну, қарын тойды ұйқысы келді. В общем, мен 7-8 штук жедім. Негізі мен бүгін рекорд жасадым өмірімде. Мен 2-3 рекорд жасадым. 3-4 штук жедім. Мынау мен 7 тал жедім. 7 тал жедім. Бұл 10 штук жеді. Еще неше штукқа заказ берген? Мынау деген сұмдық қой мынау. Нанғым жейді десеңіздер шынан ысырап қылып. Аузына тығам қазір жатқызып алып тұрып шынау ысырап болады қазір ше. Жатқызып алып тұрып аузына тығам қазір. Мұхаммед не сөйтті? Мұхаммеджан келді қазір ғана. Сол, в общем, жеп болдық, мен жеңілдім. Мынау жеңді іші құрттап кетпесе болды енді. Соны уайымдап отырмын енді. Ой, қатты да екеуміздікі де қатты. Сіздер енді мысалы? Сен менен үшеу артық жедің, төртеу артық жедің ғой, так что. Үшеу. Сенікі құрттауы мүмкін. Барлық мамалар сөйтіп айта ма, суши жесең ішің құрттайды деп. Негізі құрттап. Жетті дедіңіз. 1 1 2 3 4 5 6 жете. Жетеу жоқ қойдым бәне. Мен рекорд жасаппын. Сол, в общем, жеңілдім, мойындаймын. Нағыз жеңді. Әлі пицца бар. Рахмет соңына дейін көргендеріңізге. Мені қолдап астына Анар апай молодец деңіздер де Аружан жазбай қойсаңыз. Аружан паланың адамын топтым деп жазсаңыздар. Паланды жазбай қойсаңыздар болады. И хватает. Че хватает не? Нан жазбай қойыңыздар, жеп қарын тойдырып алды бұл вообще та. Қарын тойса болды бұған. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Егер сіздерге біздің видеомыз ұнаса, лайк пен подписканы ұмытпаңыздар. Мен қазір жатамын, телефон қараймын. Осындай қарынмен, короче, спокойно жатам. Потом буду спать. Құрттар жыбырлайды ғой сосын. Ой, сізде де жыбырлайды, хватит меня пихать. Мен жатпаймын ғой. Сіздің ішіңіз емес қой бұл. Кәрі миын жеймін, ішім құрттайды деп ше. 2 сағат қолап жүріп ақшасын тартып аламын. Аузына наны тығамын, в общем, неше түрлі сығып алайын деп тұрмын ғой қазір мына жегеннің бәрін. В общем, видеомыз аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Лайк пен подписканы ұмытпаңыздар. Ой, сау болыңыздар. Пока-пока.